Привет. Привет. Атың кім? Перизат. Нешедесің? 19-да. 19-да. Мхм. Бір сұрақ қоямын: Каспиіңде дәл қазір неше теңге бар? Менде ма? Иә. 25 000 теңге. 25 000 теңге? Иә. Ең көп сумма қанша мың теңге түсіп тұрады саған ай сайын? Ну, менде күніне түседі, бірақ есептемеймін. Былайынан шамамен алғанда 300 000 теңге түседі. 300 000 теңге. Ну, нормально екен, иә, былай 300 000 Иә. теңге деген. Нормально. Қыздарға жете ма негізі? Ну, мен өзіме жетпейді енді. Жетпейді. Конечно. Жарайды. Короче, ай сайын Каспиіңе 400-500 мың теңге түскенін қалайсың ба? Иә, кім қаламайды? Ой. Мен, короче, ақша тауып үйрететін адаммын. Мен командаға адам жинап жатырмын, көрсетсем? Иә. Иә, мынаны қара, мынау менің жеке парақшам. Мына жақта, міне, отзывтардың бәрі бар. Адамдар күніне 40 мыңнан, 50 мыңнан жоғары табады 2 сағат отырып. Мен осындай командама адам жинап жатырмын. Егер де қосылғың келсе, мына жаққа кіру үшін менің Тиктогым медиа. Негізі айына неше құртасың өзің? Мен ба? Иә. Айына ма? В общем, мен табам, соның бәрі кетеді ғой, жетпей қалады. Кіріп ал. Мынау ма? Иә, осы мынау.